Қайырлы таң, басты ақпарат арнасы жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара. Хабарымызда ауыр айына қатысты мәліметтен бастасақ, бүгін Ақмола облысында бұрқасын соғады, кейде тұман түсіп, жел екпіні күшейеді. Солтүстік Қазақстан, Қарағанды облыстарында да бұрқасын болады деген болжам бар. Алматы облысының таулы аймақтарында қалың қар жауып, жел күшейеді. Тарбағатайда да бұрқасын соғады. Ал еліміздің бас бөлігінде және Түркістан, Қызылорда облыстарында тұман түседі. Жамбыл облысының таулы аудандарында да тұман болжанып отыр. Қолайсыз күн райына байланысты республика бойынша жеңіл жол 9 жол бөлігінде көліктің барлық түрі үшін қозғалыс тоқтады. Атап айтқанда Алматы-Өскемен тас жолының жекелеген бөлігі жабылды. Қарағанды-Аягөз, Бұғаз, Семей, Қайнар, Өскемен-Шемонайха, Ресей шекарасы жол учаскелерінде де қозғалыс шектелген. Сондай-ақ боранға байланысты Баянауылдан Қарағанды облысына дейінгі жол жабылды. Кешелі бері елдің көп бөлігінде үдеген ақпанның ақ бораны сәл бәсеңсіген сияқты қауіпті елеме. Сапарға шыққан біраз жолаушыны құтқарушылар қар құрсауынан алып шыққан болатын. Жалпы бір соқса тоқтамай соғатын боранның басы қайсы, аяғы қайсы. Қазақ неге бұл боранды бөрі сырғақ дейді? Тілшіміз айтсын. Арқа даласы, жан атаулыны қыстың басында кекенің бұрқылы мен бір сілкісе соңында тағы апталап соғатын, ат құлағы көрінбейтін ақ бораны бар. Мұны бөрі сырғақ дейді. Қазақ баласының боранға мұндай атау беруінің де өз сыры бар. Бұл уақытта қасқырлардың үйілі ғып, болмаса қыс бойы аңшылықтың кесіріне мысалға, бір несінде әуегінде аталығы мен аналығы болып соның біреу атылып кететін болса екінші қалмайды ғой. Ол өзіне жұбыз дейтін осындай бір ала сапыран далада сапырлыстар болады. Бұл кәдімгі бөрі сырға уақыты, бұл қасқырдың жұптасатын уақыты, бір бірімен будандасатын уақыты, бұл кезде кәдімгідей ұрпақ өсіруге дайындалатын уақыты. Қасқырдың әуегінде мысалы 25-30 қасқырға шейін болады. Соның ішінде бір ғана аналық қасқыр болады, оны бір де дейді. Бір ғана еркек қасқыр болады, жаңағы тұқым шешетін. Оны бөрі дейді. Қалған қасқырлар мүмкіндігі болса да оған араласпайды. Бұл табиғаттың керемет нәрсесі. Басқа мақұлқатта мұндайлар жоқ мысалы. Енді табиғаттың істеп қойғанын қараңыз. Жаңағы бір мен бірде әуектерін бөлініп жаңағы бөрі сырғақты көзден таса жерде жаңағы маталады. Ақпанның орта шенінен аса басталатын бөрі сырғақта барлық жерде бірдей ақтүтек боран соқпауы да мүмкін дейді аңшылар. Өйткені Қазақтың даласы байтақ, оның шеті мен шегіне боран да жете алмауы мүмкін. Былтырғы мысалға, былтыр Ақпанның соңғы 10 күндігінде, дәл осы бөрі сырғақтың уақытында мен Ұлытау өңірінде болдым. Ұлытау өңірінің сыртында әсіресе мына теріскей бетінде болдық. Сонда бөрі сырғақ қалай өтті. Боран болған жоқ. Аспан ашық тұрды. Бірақ аттың тізесінен жоғары сырма жүріп тұрды. Бұл кәдімгі қасқырдың да кез келген қардың бетінде салмағы түсетін аңның ізін жасырып тұратын кәдімгі сырылдаған сырма жүріп тұрды сырғақтап. Сосын жігіттер сұрайды. Не болып кетті өзіне? Аспанда жауып жатқан қар жоқ, мына боран қайдан келді деп. Бұл бөрі сырғақ дейді. Дала ит құсқа өзі қорған, тау тасы, сай саласы, өзегімен қоса бораны да дәл осы қасқырға қызмет қып тұр. Қасқыр ит тұқымдас болғанымен жаратылысының өзі табиғатпен тұтасып кеткен. Қасқырдың күшігі туа салысымен бір жеттен дейін ол ит жей алады. Қасқырдың күшігі өлтіріп. Иттің күшігін тоқай дейді мысалы. Тоқай ит жеу үшін оның кемі бір ай керек. Иткінің тісі жоқ. Қасқырдың өлтіргі туғанда тісімен туады. Бөрі сырғақ өткінші емес, арты аптаға тіпті одан да әрі созылуы мүмкін. Сол себепті бұл мезгілде адамдар малын абай боп, өзі де сақ жүргені дұрыс. Дәл осы уақытында қасқыр шынымен де ештеңеге қарамайды. Мысалға таудың ішінде жатқан қасқырлар болады, түспейді, таудан шықпайды. Соның ішіне кірген аңды жейді, болмаса оған таяу жайылған малды жейді. Ал енді бөрі сырғақ басталған уақытта
ол артымдан аңшы келеді ау, артыма ізімді іздеп біреулер келеді ау деген, ол қорқыныштарын ада болады. Өз басым көрмін оған. Ол кәдімгідей 7-8 шақырым жазықтыққа шығып кетеді. Сол уақытта ол тамақ іздеп шықпайды, өйткені оның тамағы тура сол таудың іргесінде егінде жатқан аңға барған жоқ, тамаққа барған жоқ. Ол жаңа жұбын іздеп кетеді. Жалғыз қақ қойған қасқырлар, жаңағы сыңарын айрылық болған, болмаса жаңағы адасып қалғандар, атылып кеткендер бір-бірін жұптасқан уақытта бұл уақытта далада сапырылып кетеді. Бөрі сырғақта даланың қожасы қасқыр. Бір есептен сырма ізін жасырады, бір жағынан саршұнақ аяздан кейін қара әбден қатат, көбік қарда күн ұзаққа қуып сілесін қатыратын жүйріктің де бұл мезгілде тауы шағылады. Өйткені әншейінде омыраулатып жететін аттың сидаң сирағын қар көтере алмауы мүмкін, мал тығып қалады, ал бөрі сол қардың үстімен жортып кете береді. Қорған Қонысбайұлы, Арман Әменов, хабар 24. Қызылордада жыл басынан бері 5 көлік жанып кеткен. Бұл тәртіпсіздік кезінде өртенген техника түрлерін қоспағандағы статистика. Мамандардың айтуынша, қызыл жалын көп жағдайда машинаның электр сымдары мен жанар жағармай құю бөлігінен тұтанады екен. Сондықтан жүргізушілер темір тұлпарын жыл сайынғы техникалық тексерістен уақытылы өткізіп тұрғаны абзал дейді қалалық төтенше жағдайлар басқармасының мамандары. Жол жүру барысында өрт оқиғасы орын алған жағдайда жүргізушілерден сұрайтынымыз автокөлікті тоқтатып, ішінде отқан жолаушылар сыртқа шығарып, қолдан келгенше өрт сөндіргішпен отты сөндіруге тырысу керек. Сонымен қатар 101 телефонына қоңырау шалу керек. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Италияның Рим қаласында Украина мен Ресей арасындағы ушыққан жағдайға алаңдаған ондаған адам наразылық акциясына шықты. Кампидоли алаңына жиналғандардың қолында Украина туы мен бейбітшілікке үндейтін плакаттар болды. Халықтың жөмірді қалайтынын айтып, екі елді де өзара түсіністікке келуін шақырды. Мен Украинаданмын. Елме Ресей тарапынан соғыс қауіп төніп тұр. Бұл тек Украинаға төнген қатер емес, бүкіл Еуропа одағы алаңдаушылық білдіруде. Өйткені Украина жері Еуропамен шектеседі. Ресми Мәскеу Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының Украина бойынша отырысына қатысудан бас тартты. Мұны Ресей тарапы әскери іс-шаралар жүргізбейтіндігімен түсіндірді. Ал Германия болса, Ресей әскери күштерінің Украина мен шекаралас аймақтан шыққанын шиеленісті азайтудың бірінші кезеңі деп санайды. Кремльде өткен келіссөзде Ресей президенті Владимир Путин мен Германия канцлері Олаф Шольц Украина төңірегіндегі жағдайды дипломатиялық жолмен шешуге дайын екендіктерін мәлімдеді. Ресей президенті Владимир Путин мен Германия канцлері Олаф Шольц арасындағы келіссөздер ұзаққа созылды. Талқыланатын өткір тақырыптар аз емес. Ең алдымен бұл Украина төңірегіндегі шиеленісті азайту. Сонымен бірге екі жақ солтүстік ағын екі газ құбырының болашағында қарастырды. Еуропаның ең ірі инфрақұрылымдық жобаларының бірі солтүстік ағын екі газ құбыры өткен жылдың 90 айынан бастап техникалық тұрғыдан пайдалануға дайын. Қазір Германия оны сертификаттаудан өткізіп жатыр. Бірақ Ресей Украинаға басып кірсе, Мәскеуге салынатын санкция кесірінен бұл жобаның болашағы екі талай болуы мүмкін. Владимир Путин Ресей Германияның мұнай мен газға деген қажеттілігінің үштен бірін қамтамасыз ететінін еске салды. Мен бұл жобаның таза коммерциялық жоба екен. Және мұнда ешқандай саясат, саяси астар жоқ екен бірнеше рет айтқан. Сондай-ақ, егер Еуропа тарапынан сұраныс болса, және сауда тиімді болса, біз 2024 жылдан кейінде, яғни Украина арқылы транзит бойынша келісімшарттың мерзімі аяқталғаннан кейінде, осы ел арқылы газ жеткізуді жалғастыруға дайын екенімізді атап өткім келеді. Украинаның аумақтық тұтастығына келетін болсақ, оның талқылауға жатпайтындығын Германия үкіметінің басшысы баса айтты. Олаф Шольц Ресей әскерлерінің бір бөлігінің Украинамен шекаралас аймақтан шығарылуын жақсы нышан деп атады. Бұған дейін Ресей қорғаныс министрлігі әскери техника шекарадағы оқу-жаттығулардан тұрақты орналасу орындарына қайтарылды деп мәлімдеді. Қазір біз батылдықпен, жауапкершілікпен әрекет етуіміз керек. Біздің замандастарымыз үшін Еуропада соғысты елестету мүмкін емес. Әскери шиеленіске жол бермеу мемлекет пен үкімет басшыларының міндеті, яғни біздің міндетіміз. Ресей басшысы Батыс Мәскеудің қауіпсіздік кепілдігі туралы басты талаптарын елемегенімен, Кремль кейбір жеке мәселелерді дипломатиялық жолмен шешуге дайын екендігін мәлімдеді. Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресейден, хабар 24.
Атырау облысы Кызылкоға ауданының жұрты ауыз судан таршылық көріп отыр. Ауданға қарасты 13 елді мекен тұрғындары бұл мәселені бірнеше жылдан бері қозғап келеді. Алайда нәтиже жоқ. Ауыл халқы құрғақ уәдеге тойдық деп отыр. Ал жауаптылар не дейді? Әріптесім Асланбек Шығыр тарқатады. Қызылқоға аудандағы Кембай елді мекенінің құрылғанына 60 жылға жуықтаған. Содан бері ауыз су тапшы. Тіршілігі мал шаруашылығына байланған ауыл жұрты төрт түлік түгілі күйде ішерге су таппай қалатындарын айтады. Теміржол тасымал арқылы апта сайын тасымалданатын 60 тонна су жетпейді. 30-дан астам үй бар Кембай станциясында осындай 4 құдық бар. Апта сайын мына теміржол арқылы келетін судың өзі тұрғындар үшін аздық етеді. Ал ауыл іргесіндегі құбырдан су тарта алмай халық қиналып отыр. Қызылқоға ауданында Кембай станциясы сияқты 10-нан астам елді мекен тіршілік нәрінен тарығып отыр. Ал тұрғындар жауаптылардың жыл сайынғы құрғақ уәдесіне тойдық дейді. Ауылдың жағдайы осы. Су проблемі, су жоқ. Суды осылай тасып ішеміз. Билік уәде береді, уәдесі орындалмайды. Үлкен кісіде, кішісіде бәрі осылай суды тасып ішеді ауылда. Су тасымал малда шет, адамда шет осы құдықтан. Су тапшырыз деді деген. Малға, өзімізге де қажетті, ауылға аптасына бір рет сестернамен су алғызамыз. Үйлерге жүргізіп берсе біздерге суды. Су деген бізде іргеде жүріп жатыр жалпы деген. Мына жағымыз жаман сұр, мына жағымыз Кембай. Екі жақ ішіп отыр, ортада біз қалып қойып тұр. Қызылқоға ауданына қарасты Миялы Жангелден ауылдық округтері қарасу жерасты су қорын пайдаланып отыр. Соңғы жылдары су қорының азаюына байланысты ұзындығы 78 шақырым болатын тай сойған Миялы су құбырының құрылысы басталмақ. Қазір жобалық сметалық құжаттамасы жасақталған. Жоба құны 5 миллиардқа жуықтайды. Ал биыл 4 елді мекендегі ауыз су мәселесі шешіледі дейді жауаптылар. 2022 жылға Кенбай, Қосқұлақ, Айдын, Бүйрек елді мекендерін ауыз сумен қамтамасыз ету үшін қаражат бөлінді, конкурс жұмыстары ұйымдастырылды. Мердігер анықталып, осы көктем айында бастаймыз. Жаз айында құрылыс жұмыстарын аяқтап, халық игілігіне пайдалануға беруге жоспарлап отырмыз. Қалған 9 елді мекенді ауыз сумен қамтамасыз ету үшін жобалық сметалық құжаттама жасалып жатыр екен. Жобалау биыл сәуір айында аяқталады деп жауаптылар. Тіршілік нәрінен таршылық көріп, құрғақ уәдеге тойған тұрғындар күрмеулі мәселенің шешілетініне күмәнмен қарайды. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Хабар 24, Атырау. Ақмола облысында туризм басқармасы жабылып, кәсіпкерлік басқармасына бөлім болып қосылды. Бұрын бөлек мекеме болған Бурабай аудандық туризм бөлімі де басқа органның қарамағына өтті. Өзге аудандарда да осында жағдай. Туристік әлеуеті зор аймақ мұндай қадамға не үшін барды? Онсыз да даму сылбыр саланың жұмысы тұралып қалмай ма? Дамир Берікұлы анықтап көрді. Ақмола облысындағы Зеренді ауданының туристік тартымдылығы өте зор. Қазір мұнда 30-дан астам қонақ үй мен демалыс орны бар. Көрікті мекенге жыл сайын 300 мыңға жуық турист келеді. Осындай әлеуетті аймақта туризмге жауапты тек бір ғана маман қарастырылған. Алайда ол орынның өзі қазір бос тұр. Бұрын бізде бұл бөлім бөлек болатын. Бірақ еліміздегі мемлекеттік қызметкерлердің штатын қысқартуға байланысты қазір ол бөлім кәсіпкерлік бөліммен біріктірілді. Ал аталған бөлімде бар жоғы 4 маман жұмыс істейміз. Оның біреуі басшы, ал біреуінде қазір вакансия. Әзірге туризмнің сұрақтарымен басқа маман айналысып жатыр. Бурабайда да осыған ұқсас жағдай. Онда да туризмге бір адам жауапты. Алайда бұл салада атқарылатын жұмыс көп. Қордаланып қалған мәселелер де жетерлік. Басқаны айтпағанда, дамуы ең ілгері деген Бурабайдың өзіне жұртшылықтың қазір көңілі тола бермейді. Туризмде бізде басынан балалар тебеді, коньки тебетін жерлер жоқ. Біз қопаң бар, ана жерге барады, ол жер басқа баратын жер жоқ. Сервис керек кішкене. Мұсат бәрін оны сұрап, тек үйрету керек жұртты. Жасау керек, жұмыс жасау керек, бәрін жасау керек. Бәрі өзіміздің қолымызда. Алайда жергілікті билік өкілдері басқарма мен бөлімдер қысқарса, бұл сала қараусыз қалады деген сөз емес дейді. Айтуларынша, облыстық басқармадағы туризмге тікелей жауапты 8 адам басқа мекеменің қарамағында болса да қазір өз жұмыстарын жалғастырып жатыр. Одан бөлек аймақта жарнамалаумен айналысатын туристік ақпараттық орталық та бар. Все планы, все мероприятия. Барлық жоспарлар мен іс-шаралар сол қалпында қалды. Ештеңе өзгерген жоқ. Міндетіміз де айқын. Ол турист тер қатарын көбейту, ал инфрақұрылымдарға келетін болсақ, олар Шүтше Бурабай курортты аймағын дамыту мемлекеттік бағдарламасы аясында жасалады. Мәселен, қазір Бурабайда кәріз құбырын тарту мәселесі қарастырылып жатыр. Ал Зерендіні былтырғана облыстық деңгейде құрылған жол картасы аясында дамытамыз дейді жауаптылар. Сондай-ақ, қазір елорда іргесіндегі елді мекендердің де туристік әлеуеті артып келе жатқанын айтады. Алайда ондағы туризм тек бизнестің қолдауымен ілгерілемек. Ақмола облысында енді туризмі кенжелеп тіпті тұралап қалған бір өлке бар. Ол табиғаты өте көркем Сандықтау ауданы. Инвесторлар мұнда бара қоймайды, себебі Астана мен негізгі күре жолдарға
алыс орналасқан. Тиісті жағдай жасалмаған соң туристер де бұл аймаққа аяқ басуға асықпайды. Ресми статистикаға сүйенсек, былтыр мұнда тек 1000-ға жетер-жетпес адам ғана саяхаттап барыпты. Дамир Берікұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қорына қосылып болсын.